түркістан қаласындағы құрылыс алаңдарын аралаған облыс әкімі өмірзақ шөкеев жасыл желекті күтіп баптау барысын тексерді жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеп құрылыс сапасына баса назар аударуды міндеттеді әкімшілік іскерлік орталығындағы демалыс аймақтарында жасыл желекті күтіп баптау мен баулардың құрылысы жүргізілуде сонымен қатар халықаралық әуежайға барар жолда 400 мыңға жуық ағаш отырғызылған облыс басшысы сондай ақ түркістан қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлердің құрылыс барысымен танысты әкімшілік іскерлік орталықта бес жеті тоғыз он екі және жиырма қабатты алпыс тұрғын үй төрт алты және сегіз қабатты жиырма екі тұрғын үй бой көтерген айта кетейік жыл басынан бері түркістандық бес жүзге жуық отбасы қоныс тойын тойлады оның ішінде кезекке тұрған азаматтарға екі жүз елу екі пәтер несиемен екі жүз төрт пәтер берілді жоспарланған жүз сегіз көп қабатты тұрғын үйлердің жиырма алтысы тапсырылды қалған сексен екісі биыл аяқталады жаңа оқу жылына түркістан қаласында тоғыз жүз орындық мектеп ашылады білім ұясы заманауи қондырғылармен жабдықталады үлкен спорт зал мен пәндік сыныптармен қамтылған облыс әкімі жаңа мектептің құрылыс барысын бақылап мердігерлермен кездесті қазір мұнда ішкі құрал жабдықтар орнатылып сыртқа баттандыру жұмыстары жүргізілуде түркістан қаласын түркі әлемінің мәдени рухани орталығы ретінде қалыптастыру жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталғаны белгілі қаланың негізгі әлеуметтік инфрақұрылымы қаланды жалпы 445,3 миллиард теңгеге 257 жеті жоба іске асырылып жаңадан халықаралық әуежай әкімшілік іскерлік және рухани мәдени орталықтар салынды олар өзара байланыстыратын бекзат саттарханов қайта құрудан өтіп жаңа өндірістік аймақ құрылады рухани мәдени орталығындағы 16 нысанның 14-нің құрылысы толықтай аяқталады түркістан облысының 2021-2025 жылдарға арналған жаңа кешенді жоспарына 441 жүз енді оның ішінде 75%-ы жеке инвесторлар есебінен жүзеге асырылатын болады